России, Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-інің Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлік пультта Аида Гасанова. Дагыстан Республикасының халық кинуы болып өткен сессиясында парламенттің депутатлары Россия Федерациясының налог кодексінің бірінші екінші кесектілеріне, им Россия Федерациясының айрым закон болдыру актларына түрленістер кірісу ақында қарар қабыл еттілер. Дагыстан Республикасының халық кинуының бюджет, финанслар, им налоглар бойынша комитет председателі Марат Ильясовтың ашқандыруына көре, сосы түрленіс, елімізде құлық ете таған 64 миллион гражданлардың жоғары келім алатаған 3%-мен байланыслы. Законның проекты Россия президентінің федералық кеңі еткен еберуінің яшауға шарылуы бойынша, Россия Федерациясының правительствосына еткен тапшыруман келісті болып әзірленген. Ол солай оқ, социал-экономикалық сұрауларын шешуге, ем еліміздің өсуімі байланыслы яңы міллет проектілерін, ем планларын толтыруға қаратылған шаралар, алынған налогларын есабынан яшауға шарылынаяға ақында да айтып озды. Қыздар районының администрациясында район басы Аким Микеровтың, ем Дагыстан Республикасының міллет политика, ем діншілік істері бойынша министр Энрик Мусимовтың жетекшілігі астында муниципалитеттің активімен жолығыс болып өтті. Онда Дагыстан Республикасының басы Сергей Меликовтың, Дагыстан Республикасының халық кеңесіне еткен жіберуінің бас юнилистерін ортаға салып қарадылар. Жолығыста Дагыстан Республикасының басындағы Ясы Икөнілер Советінің председателі Ибрагим Ибрагимов, Россия халықларының ассамблеясы деген Дагыстан регионалық бөлігінің председателі Зикрулла Ильясов, ем жамағат организацияларының вәкілдері ортақшылық еттілер. Район басы Аким Микеров өзінің сөзінде, Сергей Меликов парламентке еткен жіберуінде, республикадың яшаушыларының яшау тұрмыс әлдерімен байланысты бәрі де сұрауларды көтергені, ем айырым соғысық операцияның ортақшыларына, ем олардың әйелдерінің яқылауға үйкен ес қаратқан ақында айтып озды. Соң елғанлар алдында Дагыстан Республикасының міллет политика ем діншілік істері бойынша министр Энрик Мусимов шығып сөйледі, ем жіберуді айтылынған міллеттер ара, ем конфессиялар ара разасума байланысты сұрауларда тоқталды. Оның белгілеп кетуіне көре, республика басының жіберуі ол тек еткен құлықлар ақында есап беру туыл, солай оқ, бар мәселелерге анализ ету, ем сосы мәселелерді властың бәрі де өлшемінде яшауға шығару. 19 июннен алып 22 июнге дейін Махашқалада Россия Федерациясының культура министерствосының Россиядың музейлік жолдары деп аталған Саулы Россиялық проектіне бағысталған өзгеріс өткерілуі. Онда санят ем адабиат негізінде алдышы эксперттер шығып сөйлеуі өкілер. Проекттің рамкасында солай оқ, проект аналитикалық сессиялар, музейлік әрекетінде кеспілік білімдерін артыруға бағысталған шаралар өткерілмегі, байланыс тұту ақында разасуларға қол салу, ашық лекциялар өткөрілмегі деп қаралады. Әне оларда Россияның маданиятының алдышы ошақларының жетекшілері шығып сөйлеуі өкілер. Сөйтіп, 19 июнде қаладың Пушкин атындағы изобразительный санятының өкімет музейінің директоры Елизавета Лихачева әлігі санят ақында хабарлаяқ. 20 июнде икон кітаплер, икон табақлар, еліміздің тарихы деген лекцияды Россияның өкіметтік кітапханасының генералық директоры Вадим Дуда оқияқ. Айтып озайық, проект 2019 жылдан алып, яшауға шығарылып келеді. Әне сол вақыт ішінде Россиядың 40 регионларында 200-ден артқан шаралар өткерілген. Муниципалитеттің пресс орталығынан білдіре таған кепте Бабайырт районының Геметубе ауылының орта білім бере таған мектебінің выпускницасы Нахибат Карпмасова адабиат бойынша бірлік өкімет сынауын 100 балға берген. Сосы қыз бала айтылған районнан бірлік өкімет сынауы бойынша ең жоғары балды алған выпускницасы болады. Айтып озайық, қыздың анасы Асият Мусакаева, Дагыстан деп аталған Республикалық білдіру агентствосының журналисті. Оның айтуына көре, сосы жоғары көрсеткішке қызы Нахибат өзінің шалыстырмалығымен жетіскен. Ендігісі оның мұрады педагогикалық негізі бойынша Москвадың жоғары оқу ошақларының бірісіне түсу. Біз Геметубе ауылының выпускницасы Нахибат Карпмасовады құтлаймыз, ем оғырлы елға деп айтып озбаға сүйеміз. Спорт.
Кызлар районының алдыға деген ауылында айрым соғысық операцияда янларын берген ортақшыларының естеліктеріне бағысланып, еркін күрес бойынша ашық турнирі өткөрілді. Онда Кызлар, Таромов, Хасайурт, Эмбабайурт районларынан, Кызлар, Алды Сухакумс, Эмхасайурт қалаларынан болып, 18 шекілі категорияда 167 спортсмендер ортақшылық еттілер. Ортақшылық еткенлердің ішінде Астрахан областінен, Эмсаурпыл крайынан да ема командалар бар еді. Турнирдің тамамы бойынша Кызлар районының емасы бірінші орынға шықты. Күміс медальді Хасайурт районының, Эмгез медальді Бабайурт районының командалары қазандылар. Еңгішілерге Эмсауғаға тиісі болғанларға медальдер, грамоталар, ақшалай сауғалар тапшырылды. Турнирдің еңгіші командасына чемпионның белбауы берілді. Айтып озайық, турнир ауылдың муниципалитеттің депутаты корпусының, район администрациясын яқылауы ман, ауыл администрациясы ман ұйғынланды. Біз соңғы хабарларды бердік.